Қой онда, сағат 10 болыпты. Әдеке, біз жылжиық, такси шақырып берші. Мен ондайды білмеймін ғой, шарить етпеймін. Шака, енді осы такси шақыруды үйреніп алсаң болады ғой. Білмеймін ғой. Әдеке досым, мен адасып жүрмін, местоположение қалай жіберуші еді, брат? Әдеке, не істеп жатырсың? Фейсбук қарап, жаңалық оқып. Е, брат, маған да ашып берші осындай. Кезінде агент ВК бәрін ашып беріп едім, ақыры бәрін аштым, осыны да ашып берші. Брат, осындайларды шұқылап, өзің үйреніп алсаң болады ғой. Әдеке досым, срочно аэропортқа бару керек болып тұр, билет алу керек, Астанаға бүгін бару керек. Брат, аэропортқа барып не істейсің? Осы жақтан интернет деген қазір 21-ғасыр, дамыған заман ғой. Елки, Aviasales деп жаз, сондай сайт бар, ең арзан авиабилеттер осында, досым. Кеш, мен саған көрсетейін. Қиын дымы да жоқ. Алматы деп жазасың, куда? Астана, бүгін 4-і, міне, болды. Брат, сонда билет табылды ма, не? Сағат 12-де ұшасың, короче, болды, 18 000 теңге, арзан, рахат, осы жақтан тауып аласың. Болды, Шака, мен уақытым жоқ, баршы, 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 баршы. Досым, онда саған бір өтініш, соңғы өтініш, пожалуйста, Әдеке, соңғы өтініш, аэропортқа дейін такси шақырып берші.